Құрметті өскемендіктер, соңғы жылдары Өскеменнің халқы үздіксіз өсіп келеді. Бұл дегеніміз экономикалық күш-қуаттың да өскені. Біздің мақсат осы қарқынды тоқтатпай еселей түсу. Сонда ғана экономикалық үрдісті ұстап, халықтың өмір сапасын жақсарта аламыз. Бірден айтайын, сөз алдағы 10 тіпті 15 жылға есептелген жүйелі жоспарлар хақында. Уақыт өзгерер, басшылық ауысар, жаңа адамдардан, жастардан білікті мамандар келер. Бірақ қаланың бірыңғай даму концепциясы ешқашан өзгермеуі тиіс. Өскемен туризмнің толыққанды орталығына айналатынына өз басым нық сенімдімін. Осы бағыттағы алғашқы қадамдар қазірден жасалды. Енді соларға жеке-жеке тоқталып өтейін. Ең алдымен әрине транспорттық желілер, магистраль жолдар. Бұл қала аумағының негізгі қабырғалары мен қаңқасы. Оны қазірдің өзінде салып үлгердік. Кеңейтілген 8 жолақты Сәтбаев даңғылы, жаңадан салынған Есенбелин даңғылы, оңтүстік магистраль, жаңартылған Жібек жолы көшесі. Екінші мәселе тұрғын үйлер құрылысын жоспарлағанда біз үйлерді екі типке бөлеміз. Көп қабатты және жер үйлер салынатын аудандар. Әуелі көп қабатты үйлер туралы. Соңғы 15 жылдың ішінде Қазыбек би және Әл-Фараби даңғылдарының арасындағы 19-шы шағын ауданда қарқынды құрылыс жүрді. Бұрынғы ен далаға инфрақұрылымы, мектебі, ауруханасы, жолдары бар су жаңа шағын аудан салынды. Қазір ол жерде 85 көп қабатты үй бар. Жасыратыны жоқ, осы ауданның сапасына айтылатын сын да көп. Бірақ кемшіліктер арқылы құрылыстар тәжірибе жинады, біз үлкен сабақ алдық. 19-шы ауданның құрылысы жалғасады. Биылғы жылдың өзінде президенттің жайлы мектеп бағдарламасы бойынша ол жерде екі бірдей мектептің құрылысы басталады. Ендігі кезекте тағы жаңа екі аудан туралы айтқым келеді. Ол театрдың маңы мен спорт ғимараттары орналасқан аумақ. 19-шы ауданнан мол тәжірибе жиналды дедік қой жаңа. Сондықтан инфраструктура мәселесіне көп көңіл бөлдік. Ол дегеніңіз балабақшалар мен мектептің жақын орналасуы, саябақ, аллея, емханалар мен супермаркеттердің кешенді түрде орналасуы. Негізі тұрмыс сапасының артуы дегеніміз де осы. Біз енді жобалау жұмыстары жасағанда тек үйлерді ғана емес, тұтас тұрғын үй зоналарын жоспарлаймыз. Оған алғашқы мысал немесе үлгі ретінде театр маңындағы үйлерді атап өтуге болады. Ол жерде бәрі бар. Театр маңына барлығы 39 көп қабатты үй түседі. Қазір 25 үй салынды. Биыл 600 орындық жаңа мектепті пайдалануға береміз. Дәл осы ауданда тәуелсіздік жылдарында алғашқы рет 16 қабаттық зәулім үйлер құрылысын тәжірибеге енгіздік. Жолдың арғы бетіндегі спорт ғимараттары маңында да жаңа шағын аудан салынып жатыр. Ол жерге 34 үй салынады. Қазірдің өзінде 5 үй салынып қойды, 13 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Сонымен қатар мектеп және екі бірдей балабақша құрылысы жоспарланған. Аталған екі ауданның құрылысы алдағы жылдары толық аяқталады. Бұл жақын жоспарларымыз. Енді бұдан бөлек ұзақ кезеңді қамтитын да жоспарларымыз бар. Жаңа 24-ші шағын аудан Алматы трассасы мен Есенбелин даңғылының ортасына жуықта ғана салынған жаңа жолдың маңына орналасады. Ол жерге 12 мың пәтерлі 92 көп қабатты тұрғын үй түседі. 24-ші аудан 5 шағын ауданға бөлінеді. Қазірдің өзінде 6 мектеп пен 14 балабақшаға жер учаскелерін белгілеп қойдық. Коммуникация желілері тартылып жатыр. Көп ұзамай алғашқы құрылыс жұмыстары да басталады. Драм театрдың артындағы шағын ауданның жанында Назарбаев зияткерлік мектебінен оңтүстікке қарай 26-шы шағын ауданға арналған аумақ қарастырылған. Ол Сәтбаев даңғылы мен Ескек арнасының ортасында орналасады. Бұл ауданда 72 көппәтерлі үй, 2 мектеп, 7 балабақша салынады. Сондай-ақ саябақ аймақтары мен каналдың бойында абаттандырылған жағалау болады. Келесі жылы осы аумақта коммуналдық желілерді жобалау жұмыстары басталады. Тағы бір көп қабатты тұрғын үйлер орналасатын аумақ ол 22-ші шағын ауданның тұсы, бұрынғы ипподромның территориясы. Бұл жерге 9300 пәтерлі 110 көп қабатты үй салынатын айта кетейін. Жаңа ауданның бір шеті Жібек жолы көшесіне және бір шеті Есенбелин даңғылының жаңа бөлігіне дейін шығады. Бұл аудандар болашақта Өскемен қаласының бетке ұстар жерлері болады деп үміттенеміз.
Енді жер үйлер салынатын аудандарға сөз кезегін берсем. Кезіндегі коммуникациялық дайындығы жоқ жер учаскелерін оңды-солды тарату жағдайлары бізге үлкен сабақ болған. Қазір ондай мәселе жоқ. 22-23 шағын аудандардағы бірқатар проблемалардың шешімін таптық. Шағын аудандарды дамыту бағдарламасының шеңберінде ол жердегі инфраструктура мәселесін күн санап жақсартып келеміз. Сонымен қатар 20-21 шағын аудандардың суы жарығы тартылып жатыр. Ол жерде учаскелер толық таратылып бітпесе де, қазірдің өзінде көп халық қоныстанған. 2 мектеп, 3 балабақша құрылысы да осы жерге жоспарланған. Қаламыздағы коммуникациясы жоқ жерлерді таратуға мораторий жарияланғанын барлығыңыз білесіздер. Ол әлі өз күшінде. Сондықтан ендігі салынатын жер үйлер сусыз жарықсыз болмайды. Ол дегеніміз 21-ші шағын аудан мен іргелес жатқан 27-ші аудан, Самсоновка жақ, Шешектің тұсындағы 25-ші аудан. Осы 3 ауданның барлығын есептегенде бұл жерде 2500 жеке жер үй учаскелері бар. Әрқайсысының ауласына суы мен тоғы кәріз желісі жеткізілген. Бұл аз ғана шаруа емес. 28-ші аудандағы тағы бір жабаға ерекше тоқтала кетейін. Бұл жердегі үйлер бюджет есебінен салынып, банктер арқылы сатылады. Қазір құрылысы аяқталып, алғашқы үйлер өз иелерін тауып жатыр. Дәл осы жерде жолдың, яғни Семей трассасының арғы бетінде тағы 655 үйдің коммуникациясын тартып қойдық. Әрине, бұл жерге де 3 балабақша, мектеп және емхана салу жоспарланған. Коммуникация туралы көп айтып жатырмыз ғой. Ол дегеніміз су, жылу, жарық. Енді сол жағына тоқталсақ. Алдымен ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі. Қала қаншалықты өссе, соншалықты су запасы керек. Осыны есепке ала отырып, біз сол жағалауға алпауыт жаңа өскемен водозаборын тұрғыздық. Оған дейін Октябрьский водозаборын жаңартып қойдық. Бұл бізге кемінде 10 жылдық су запасын қамтамасыз етеді. Енді электр энергиясына келейік. Алдағы уақытта қаламызда электр қуатының дефициті туындайды. Мәселенің алдын алу үшін Өскеменді ұлттық энергожүйеге жалғайтын қосымша жоғары вольтты желі құрылысын дайындап жатырмыз. Бұл кемі алдағы 30 жылда энергия дефициті мәселесін шешеді. Қаланы жылумен қамту мәселесі бойынша бұл расында да өте маңызды проблема. Қаламызда қазір жылу желілеріне қосуға мораторий енгізілген. Бұл Өскемен жылу энергия орталығының жылу резервін сақтау үшін жасалып отырған шара. Біз жылу желісіне тек сол жағалаудағы жаңа нысандарды ғана қоса аламыз. Себебі бұл жерде нөмір 2-ші қазандық жұмыс істеп тұр. Қазір біз аталмыш қазандықтың өндірістік қуатын арттыру үшін реконструкция жасау жұмыстарын қолға алдық. Сонымен қатар жаңа 16-ші қазандықты монтаждау жоспарланған. Дегенмен бізге алдағы уақытта тағы бір жылу орталығы ауадай қажет. Ол үшін үкіметпен келіссөздер жүргізіп, мәселені жоғарыға жеткізуге күш салып келеміз. Алдағы 10 жыл ішінде атқарылатын жоба жоспарлардың негізгілері осы. Жаңа тұрғын үйлер, мектеп, балабақша, әлеуметтік нысандардың пайда болуы бизнестің, экономиканың дамуы деген сөз. Бұл жаңа жұмыс орындары, бюджет қоржынының толығуы, бизнестің алға жылжуы, Өскеменге тартылатын инвестицияның ұлғаюы. Осы арқылы қаламыз дамып, өсіп, өніп, үркіндей бермек. Біздің алға қойған мақсатымыз, тіпті арманымыз да осы. Алдағы 10 жыл ішінде жаңа шағын аудандар қала экономикасы мен мәдениетін дамытатын үлкен қозғаушы күшке айналатынына күмәнім жоқ. Мен өз басым соған сенімдімін. Қаламызды Қазақтың ең бір сұлу шаһарларының біріне айналдырайық.